да жазда атам мен әжемнің үйінде олардан тараған тоғыз ұрпақ пен немерелер жиналамыз әдетте қыркүйек басталар, басталар уақытта барлығымыз қалаға қайтамыз атам мен әжеммен қоштасар сәтте ішімнен әрдайым қарттық кезеңнің бақыты неде деген сұрақ туындайтын қаланың барлық мүмкіндіктерін пайдаланып өмір сүретін ұрпақтарының демалыста келіп оларды қуантатын сәтінде ме әлде демалыстан тыс кездегі ауылдағы ата жемнің күнделікті өмірінде ме бұл сұрақ менің балалық сұрағым бұл сұрақ мені зерттеуге қызықтырды сәлеметсіздер ме менің есімім Айгерім Жақпек, қарттық кезеңнің қырсырын сырын зерттеушімін әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде әлеуметтік жұмыс бағыт бойынша phd кандидатпын ал енді бәріне қызық әрі оңай сұрақ қарттық қай кезеңде басталады сіз өзіңізді қарттық кезеңге неше жаста кіремін деп ойлайсыз көпшіліктің бұл сұрақ туралы ойланғанымен жауаптары әртүрлі білетіндер белгілі бір стандарттарға сүйенеді Мысалыға, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2002 жылғы белсенді қарттық саясаттың кепілі атты құжатында қарттық 60 жастан басталады делінеді және оның өзінің кезеңдері бар олар 60 74 жас аралығын ерте қарттық дейді 75-89 жас аралығын кәрілік кезең дейді ал 90 жастан асқандарды олар ұзақ өмір сүрушілерге жатқызады бірақ стандарттар бәрімізге бірде емес ал енді біздің елде қарттық қандай және ол неше жастан басталады бұл сұраққа жауап іздену барысында мен бірнеше қызықты оқиғаларға тап болдым бүгін сіздермен соның бесеуімен бөлісетін боламын алдымен еліміздегі ұлттық статистика бюросының мәліметтеріне қарасақ ол жерде де қарттық туралы ақпарат анық емес кейде ол жерде 60 жастан асқан топ десе кейде 65 жастан асқан егде халық үлесі деп статистикалық мәліметтер беріледі қарттық кезеңнің басталуын қарттар өздері қалай сезінеді екен соны анықтау мақсатында түркістан облысы мен шымкент қаласында тұратын елу қариядан сұхбат алдым олар бастапқыда қарттық шақ зейнетке шыққаннан кейін басталады деген ой айтты алайда тереңдей түскен сайын зейнет жасы ортақ болғанымен яғни қала мен ауылдағы зейнет жасы ортақ болғанымен қартаюдың келуі әртүрлі екен респонденттердің пікірінше қалада қарттық жетпіс жастан асқаннан кейін пайда болады яғни жетпістен асқаннан кейін адамдар өздерін қариямыз сезіне бастайды ал ауылда қарттық кезең елу жастан бастап кіреді екен мені таң қалдырғаны қазақстанда қала мен ауылдағы қарттықтың айырмашылығы 20 жас бұл қарттық кезеңге қатысты еліміздегі қызық жайттың біріншісі енді қызық жайттың екіншісін баяндап берейін ол германияда болды германияға макс планк институтына екінші жетекшіме тәжірибе алмасуға бардым ол сол кезде менен қазақстандағы қарттардың жағдайын сұрады. мен эмоциямен біздің қарттар экономикалық әлсіз топ қарттық қадыр қасиетпен пен мәртебенің өзгеретін кезеңі кәрілік ол өліммен байланыстырылады қарттық кезеңдегі бос уақыт тіпті дұрыс ұйымдастырылмаған олар бос уақытын үйге қараумен немере бағумен той томалаққа барумен шектейді деді сол кезде жетекшім маған мүмкін ол қария үшін бақыт шығар деді ал сен қарттықтың қалай болғанын қалайсың деді мен тағы да эмоциямен қарттық кезеңі демалу кезеңі Зей, бейнеттің зейнетін көретін кезең менің қарттығым белсенді бос уақытым жақсы ұйымдастырылған өзімнің ортам бар теңіздің жағасына өзім секілді қариялармен бірге саяхаттасам әлем араласам деп өзімнің ойыммен бөлісіп едім ол сен Европадағы қарттар бақытты деп ойлайсын ба деді Я, yeah, сен айтқан мәселелердің барлығы оларда шешілген бірақ олар жалғыз ғой сөйтті де мені германиядағы қарттар үйіне алып барды ол жер бір санаторий секілді жалғыздық бірақ жақсы күтім деген ойда елге қайттым елге келгенде өзімнің сұрағыма қайта жауап іздедім сөйтіп отбасымен бірге үйде тұратын елу қариядан бақытты кәрілікті немен байланыстырасыздар деп сұрадым олар оны денсаулықпен отбасының татулығымен қарияға деген сый құрметпен балаларының амандығымен және оларды құтты ұяларына қондырумен немерелерімен бағумен немерелерін бағумен байланыстыратынын айтты сондай ақ қарттық кезеңдегі бақытты сезімді оларға балаларының жақын тұруы және де балаларын жиі көріп тұру сыйлайды екен қариялық шаққа өткенде балаларын жиі көріп тұрса қариялар бақыттырақ сезінеді демалыстың болуы шипажайларға бару адамдармен араласу қоғамда белсенді болу да қария үшін бақыт сыйлайтын сезімдер енді Европадағы қарттықты үлгі тұтып жүрсем ол жақта жағдай жасалынғанмен қариялар жалғыз екен ал бізде жағдай жасалынбаған деп уайымдап жүрсем қанша дегенімен біздің қариялар уақытын отбасымен бала шағасымен немересімен өткізуде екен бұл менің мен үшін екінші қызық жайт болды енді сіздерге үшінші қызық жайтты баяндап берейін дәстүр мен салт та кейде адамдардың қарттығын қарттар үйінде өткізуге әсер етеді әрі бұл ер мен әйелдер арасында әртүрлі дәстүр мен әдет ғұрыпты сақтағысы келетін оңтүстікте жалғыз тұратын қарттар мен қарттар үйіне деген сұраныс көп олар қандай тағдырмен осы қарттар үйінен пана табуда осы сұраққа жауапты іздеу барысында түркістан облысына қарасты шымкент қаласында орналасқан қарттар үйіне бардым ол жерде 121 қария тұрады екен солардың 15-мен сөйлестім әр сұхбатым 2-3 сағатқа созылатын түйген ойым Я, дәстүр мен салтта кейде адамдар үшін қарттығын қарттар үйінде өткізуге себеп болуда бұл ойды сіздерге сол қарттар үйінде тұратын ата желердің оқиғаларымен байланыстырып айтып берейін алдымен аталардың оқиғаларын кейіннен әжелердің оқиғаларына көшемін қарттар үйінде тұрып жатқан аталардың көбісі қыздары барда ол перзенттері жоқ олардың айтуы бойынша қазақтың дәстүрінде қыздың үйіне барып тұрып күйеу баланың қолына қарау ол ұят сол себепті олар кәрілігін қыздың үйіне барудан бас қарттар үйінде өткізуде мұндай ұқсас оқиғаны бес атадан естідім аталардың көбісі өзінің туған жерінен алыстағысы келмейді сұлтанбай атаның оқиғасынан балалары алма, алматыға көшет, ата туған жерінен алыстағысы келмей өзінің ағайын туысына жақын болғысы келіп олардың той томалақтарына өлім жітіміне баралмай қаламын деп қорқып балаларымен бірге алматыға көшпей қарттар үйінде тұруды таңдайды енді мен сіздерге қарттар үйінде тұратын әжелердің оқиғаларын баяндап берейін олардың оқиғалары аталардан өзгеше негізгі себеп әйелдің бала сүйе алмауымен байланысты әйелді бала жасайтын құрылғы секілді көру қоғамда әлі де бар мәселе отбасында әсіресе оңтүстік өңірде кеңейтілген отбасында әйел бала көтер алмаса орнын босату керек деген қалыптасқан бір қағида бардай қариялар үйінде тұратын апалардың өмірлері осыған дәлел бір апаның оқиғасынан есімін зейнеп деп айтайын оның алты жылдық отбасылық өмірінде баласы болмаған туған туыстары ерлі зайыптылардың ортасына түсіп зейнепті бала туалмағаны үшін айыптап ерлі зайыптыларды ажыратады зейнеп екінші лет тұрмысқа шығуды ойланған кезде орпағы жоқ ер адамға шығуға қорқады сөйтіп ол әйелі қайтыс болған бала шағасы бар атаның үйіне түсет. атаға тұрмысқа шығады ол әулетке сіңу үшін ол қолынан келгеннің барлығын жасайды бірақ отбасы оны қабылдамайды ата оған мен сені қарттар үйіне алып барам» дейді сол кезде зейнеп оған менің күш қуатым саған қарауға жетеді екеуміз балалардан бөлек тұрайық дейді сол кезде ата айтады мен әйелдің артынан кететін еркек емеспін менің жұртым маған күледі деп зейнепті қарттар үйіне алып барып тастайды сондай жолды жүріп қарттығын қарттар үйінде өткізіп отырған апалардың оқиғалары ұқсас бұндай тағдырмен келген алты апамен сөйлестім бұл менің үшінші жайтым енді сіздерге төртінші жайтты баяндайын қарттық шақты көп адам өліммен байланыстырады жастық шақта біз өлім туралы тіпті ойламаймыз да зерттеуге қатысқан қариялардан қарттықтың бақты туралы сөйлегенімде олар оны әдемі өліммен байланыстырды бұрын соңды әдемі қартаю дегенді естігенмен әдемі өлім деген кезде таң қалдым өлім қалай әдемі болады бұл сұрақ менің сұхбатым аяқталғанша ойымнан кетпеді қысқаша бұл сұхбатты баяндайын сұхбат қарттар үйінде тұратын 73 жастағы өте білімді тәжірибесі мол әлеуметтік желіде белсенді тіпті блогер ата осы кісімен сұхбат болды оның ажырасқанына 30 жылдан асқан ауыл тұрғыны үш баласымен ұл перзентімен бір қызы бар ажырасқаннан кейін балалары анасының қасында қалған анасы әкесімен араластыруға қарсы бірақ кейде балалары анасынан тығылып қарттар үйіне атаға жағдайын сұрап немелелерін көрсетуге келіп тұрады екен атамен ұзақ уақыт әдемі қартаю туралы сөйлестік ол әдемі қарттықты бір шаңырақтың ішінде өзінің отбасымен бала шағасының қызығын көрімен байланыстырады бірақ өкінішке орай ата одан айрылған, ол енді үмітін әдемі өліммен байланыстырады оның айтуынша әдемі қартайған жоқпын қарттығым қарттарға арналған мемлекеттің үйінде өтіп жатыр бірақ өлімім ағайын туыстың ортасында жаназама мені танитын адамдар келсе туған жерімде жерленсем деп армандаймын деді оның сондағы қорқынышы қарттар үйіне бөлінген жерде жаназасына танымайтын адамдардың келуі сол арманын балаларымен бөлісіпті олардан мені әкем деп маған әдемі өлім сыйлаңдар деп уәде алыпты оқиғаны естігенде қарттық кезеңнің бақыты неде деген сұрағыма қайта бір жауап тапқандай болдым төртінші қызық жайтым әдемі өлімде қариялар үшін бақыттың бірі екен деген ойға мені алып келді енді ресми деректерге сүйенсек қазақстанда қазіргі таңда 30-40 жастағылар саны 5 миллионға жетті ал алпыстан асқандар саны шамамен 3 миллионға жақындап келе жатыр менің бесінші қызық жайтым қоғамда жастар мен қарттар туралы түсінікпен байланысты біз жастар болашағымыз дегенді жиі айтамыз оған тіпті барлығымыз сеніп алғанбыз жақында бір фокус топ сол жерде мардымды ойды айтып отырған үлкен кісілер болды қазақстанның болашағы туралы тақырыпты ой қозғауымыз керек кезде үлкендер жастар сөйлесін олар біздің болашағымыз деді сол кезде маған ой келді мен жаспын болашағыма қарай барсам қарттығыма барамын ал қарттар бүгіннің болашағы ғой біздің болашағымыз ол біздің қарттығымыз ғой мұндай ұранды біз еш жерден естімейміз біз бүгін қарияларды болашақ емессің деп қарап олардың даналығын қоғамның игілігі үшін қолданбай жатырмыз Зерттеу арқылы бір түсінгенім қарттық кезеңнің бақыты қазір өзгеруде қариялар үшін қазір бақыт тек отбасымен бірге ғана болу емес ол сонымен қатар қоғамға пайда тигізуге мүмкіндік алу ал сіз үшін қарттық кезеңнің бақыты неде бүгін біз кәрілік туралы ойымызды өзгерте аламыз мен өзіміз қартайған кезде біз секілді зерттеушілер біз туралы бес қызық жайтты басқаша айтқанын армандаймын соны бірге жасайық рахмет